Ауданында яңа жетекшілер, шәһәр хакимиетінде өзгерішлер. Кішінікі деп тұрмаған Түбән Камылы шет кіші йұртына кіріп бассейнда құйынған. Бәхет ашқышлары. Шыршы квартирларында бәхетлерін тауып, есендік саулық ләйшесіндер. Студентлар урамындағы шираттағы йұрт бірінші ешеушілерін қабыл етті. Ол ұзақ ешеу сірін білем. Ең еш өлішілер бүтін шортлар болған уақытта болырға тиешілі 120 еште. Язушы Ғалимжан Вәлиев оқушылар білен қызықлы шырашу ұздырды. НТР каналы өз ішенлігін дәуам етті. Эфирда яңалықлар тапшыруы студияда Раушния Сибатова. Исәнмісіз. Шәрді бұйыл үшін ең мұхин деп саналған екі сессия ұзды. Аларда башқарма комитетларының яңа жетекшілері сойланды. Ойдар Гәрей білен Тойыр Камалединов қазір шәр хакимиетінде ішләмейлер. Аларының кәнефилеріне кім ұтырашағы турында қызметтәшім репортажында. Түбән Камы шәһәр советының икенче сессиясы. Күн кадағында 12 мәсьәлә қойылған. Біріншісі Түбән Камы муниципаль районы башқарма комитеті жетекшісін сайлау. Әлігі вазифаға 2 кандидат дәғуа итә. Дмитрий Филиппов һәм Илшат Мөбәрәкшин. Икесінің дә тұрақ коммуналь хужалығы өлкәсендә тәжрибәләре зур. Депутатлар корпусы яңа жетекшіні ашық тауыш беру юлы белән сайлыйлар. Назначить руководителем исполнительного комитета города Нижнекамска Филиппова Дмитрия Анатольевича. Мэром города Нижнекамска Мишаэль Раисович заключить с вновь назначенным руководителем исполнительного комитета города Нижнекамска Филипповым Дмитрием Анатольевичем контракт. Руководителю исполнительного комитета города Нижнекамска приступить к выполнению своих обязанностей со дня подписания контракта. Маңа қадар Түбән Камы муниципаль районы башқарма комитеті жетекшісі вазифасын Айдар Гәреев башқара. Бүгін аның соңғы іш күні. Өзі білдіргенше шәһәрдән кетерге жиынмай іш орнын ғана өзгерді. Я благодарен судьбе, которая позволила работать в администрации города. Не всегда везло на интересную работу, не всегда везло на сильных руководителей. Бүгінгі сессияда шәһәр бюджеты, медицина ұйымдарына білгішлер жәлеп ету, шулай ук тұрақ коммуналь хужалығы өлкәсінде эшләүчеләргә яшәү шартларын яхшырту кебек мәсьәләләр қаралды. Бер сәғәт артық барған кеңәшмәдән соң әлеге залда район сессиясы башланды. Мында да күн қадағында башқарма комитеті жетекшісін сайлау тұра. Маңа қадар әлігі вазифаны Тахир Камалединов башқара. Әлігі орынға 2 кандидат дәғуа етті. Яңа жетекші Владимир Федотов, һәм бұрышларыны түләттіру білән шұғырләнуші қызметке жетекшілік етуші Фәрит Ғилманов. Тауыш беру юлы білән әлігі орынға Владимир Федотов белгіләне. Тахир Камалединов исә лайықлы ялға китә. Хакимет органнарында эшләү тәжрибәсе зур. Шуңа да ул шәһәр башлығы киңәшчесе итеп билгеләнә. Депутатлар белдерүенчә, бүгенге сессиядә кабул ителгән карарлар әлеге елның мөһим вакыйгалары булып кирип калачак. Гөлия Нигматуллина, Ренат Харасов, НТР яңалыклары. 30 яшьлек исерек Түбән Камылы коттеджларының берсенә кереп күңел аша. Ират башта бассейнда куйна, аннары йортның ішенә кереп кыйммәтле шәрәп ішә, соңыннан хужаларының кыйммәтле киемнәрен кейіп карый. Мировой суд тәләп иткәнче бу эше өчен аңа 6000 штраф түләргә туры киләчәк. Студентлар урамының 12-нче Б йортының булачақ яшәүчеләре үз фатирларыннан ашкышлар алалар. Бу көнне алар ярты йыл буе көтеп яшиләр. Төзүчеләргә аларның берникадәр шикаятләре дә бар. Кемнеңдер розеткалары эшләми, я батареялары җылытмый. Моңа да карамастан шәһәрдәшләребез әлеге вакыйгага шат. Аларга зур бәхетләр, ныклы сәламәтлек, шушы квартирларында бәхетләрен тап, исәнлек саулыклы яшәсеннәр. Алар беренче төзүчеләргә белем биргәннәр һәм бүген лайыклы ялда. Түбән Камыны 2-нче мәктәбендә педагогия ветераннарын олыладылар. Чарага 30-га якын мөгаллим чакырыла. Укучыларны яратып эшләдем. Эшләгән фәнемне яратып балаларга җиткердем. Хәзер шәһәрдә, шушы районда эшләгән күп кенә укучыларым мине яратып, минем белән исәнләшәләр, хәлемне сорашалар. Менә бүген 2-нче мәктәпкә килгәч, иң беренче кергәч тә мине минем классымда укыган Людмила Степановна каршылады. Тел белгече, минем коллега. У
32 йыл ғүмірін еш буынға білім беріп, бар тұрмышын халыққа қызмет етуге бағышлай сөз 20 китап авторы Ғалимжан Әвәлиев турында бара. Қазір язушы 21-сі үстінде ішлей. Ең еш үрушілер бүтін шортлар болған уақытта болырға тиешілі 120 еште. Ең ұзақ ерушілеріне табу үшін үлгіріп жеткен ешіне 8-ге топырларға керек. Шуңа да яшәргә дә әле яшәргә. Маңа ирешү өчен Ғалимжан Вәлиев сәламәт яшәү рәвеше алып бара. Көненә 12 километр җәяү йөри. Күп хәрәкәтләнергә тырыша. Моннан тыш гомереңне яраткан хезмәтеңә багышларга кирәк ди ул. 10-нчы классны бетергәнче 4-тән башлап, әле оннасы авылга кайтып укыта башлагач, мин әтинең бухгалтер бирдем иде шул. Хәзер хезмәт стажымны санасак, 80 йыл булыр иде дип шаяра Ғалимжан абый. Мәктәпне тамамлагач 1940 елны ул укытучылык һөнәре буенча китә. Бер елдан соң сугыш башлана. Аягы авырту сәбәпле яшүсмерне яу кырына алмыйлар. Тик сугышта булган укучылары белән ул гел элемтәдә тора, хатлар языша. Соңыннан әлеге язмалар Ғалимжан аганың солдат китабында басыла. Хәзер ул 20 китап авторы. Соңгы китабын математик хикәяләр дип аталды. Әле уланы рус тіліне тәржіме еттірді, тәржіме етуші болды. Шалыда белгілі язушы Мансур Сафин тәржіме етті, әм оның қазір бойы, оны бастыру. Бірнеше айдан Ғалимжан абыйға 95 яш тула. Ол өзі яшаған микрорайон китапханасының даими оқушысы. Бүгін 37-ші китапхана қызметкерлері язушыны яш буын білен ұшырашуға шақыралар. Келген қонақлар Ғалимжан абыйға ең жылы сөзлерін жеткірелер. Сіз ғұмырыңызды өзіңіздің 32 жылын балаларына оқытуға, аларғының ғылымын, білімін арттыруға өзіңіздің күшіңізді бергенсіз. Хәм әйтерге керек, шуннан тыш инде сіз хәзірдегін халқыбыздың, өзіңіздің татар халқының, ғұмырыңыздың барлық күшінің деген ғылымын, білімін хәм дейінді ой-фикірлерін арттыру үшін бүтін күшіңізді қоясыз. Кеше жырбию шиғырлар белән үрлеп барды. Яңғарыда, қарыда, бізге яқын барыда, бізге яқын барыда. Гүлия Нигматуллина, Рафаэль Ракипов, НТР Яңалықтары. Ғабдулла Тоқай есімдегі оқу һәм ял паркы ашылғаннан берле Түбән Камаларны төрле мәдәни шаралар белән сөендірді. Көзгі салқыннар башлану белән урамда узышы шаралар китапхана ішіне көше. Биредә махсус ұстаханәдә көп санлы мастер-класслар ұйыштырыла. Бүгін биредә 63-нче училище студентлары қунақта була. Алар әнилер көненә бағышлап шешәкләрдән төрле композициялар ясыйлар. Китапханәдә узышы мастер-класслар турында тулырақ Ғабдулла Тоқай есімдегі үзе китап Хананың халыққа хизмет көрсету бөлігі мүдірі Әнфисе Фәйзетдинова сөйлеп кетер. Исәнмісіз, хайырлы кеш. Исәнмісіз, хайырлы кешләр. Әнфисе Зинуровна, сөйлеп кетіңіз әле, бүгін студентлар белән нинди матурлық иҗат иттегез? Әйе, бүгін біздің китапханәгә 63-нче һөнәр училищесеннән 2 төркем студентлар килде. Қунаққа. Һәм дә инде без алар белән менә шушын әниләр көне алдыннан менә шушындай матурлык иҗат итәргә алындык, мастер-класслар уздырып, салфеткалардан менә шушындай матур чәчкәләр, букетлар ясалды. Менә үзегез күре торасыз, алар күз явын алырлык матур эшләр. Әнфисә Зиндуровна, гомумән менә Ғабдулла Тоқай исемендәге китапханәдә узучы мастер-классларны сез үзегез оештырасызмы, яисә инде сезгә махсус белгечләр киләме? Гомумән бу процесс ничек уза? Бүгінгі күндә біз бұл юлны үзебіз еріп барабыз, үзебіз хөнершілік білендә шұғырләнерге алынабыз. Әлбәттә біздің китапхана бізді бит еш қызларыбыз, еш қызметкерлеріміз үшілі. Ол да болса Терехина Марина Александр қызы, Петрова Лейсен Рифкат қызы, Мусина Гүлнара Зүфәр қызы. Алар бізге мінәш ұшы матур үшілеріні
тұрмышқа ашырыға ердәм етелер. Хәмді енді өзіміз башлап жіберілген ішінің деуамлы болуын тілеп қолабыз өзімізді. Әлігі мастер-классларға ойырым бір кішілергін әлігі оламы, ейсе енді тілеген қарқымы, мене бұның тұрында да сілеп кетігіз әлі. Әлбетті, китап қане бетінді ішіклері біздің хәр кімге ашық. Шулай болғаш, мұнда енді ойырым қоралған кішілер үшін не түгіл. Балалар, үлкенлер, хәм орта ештегі кішілер үшін деген бұл хүнершілік ұстахана біз ішіклері ашық біздің. Енді күнлерді ашылесіз? Біз күнлері бүгінгі күнді әлі белгілі түгіл. Әммәдәләкен олдан тілек білдірген бір кімге деген қоршы келмейбіз. Білуімше, Ғабдулла Тоқай китапханасында республикамыздың һәм ғұмумән яқын тирә шәһәрләрдә яшәүче ҡала мәхәлләре йыш ҡунаҡ, яҡын арада кемләрне ҡунаҡҡа көтәсез? Біздің әлі мінә бүгін кеше бик шатлықлы вақиға болды бит енді. Илдар Хайруллин Саджида Сүлейманова есіміндегі премияға лайық болды. Әм біз аны келесі атнада өзі біздің кітапханада күтіп алабыз. Өзі біздің оқушылары біз, әм язушылар аны шунда құтларлар деген ой білен. Мінә шунда үшірашу үйіштіріға ойлап тұрабыз. Тезді мне әлігіне яңа табадан түшешек Зифа Кадыровының «Синсіз келген язлар» китабы. Бұл китапының премьерасын біз өзімізді 11 ноябрь күні сағат 3-те оздырабыз. Шулай өзіміздің шәһәрімізді 40 ел китапханаші болып үшіліген Альбина Муртазиныны да өзімізді қунақта күтіп қалабыз. 13 ноябрь күні сағат 5-те боласышақ бұл әдәби шараға оның шиғырларына көп күні жырлар ижат еткен Рамин Әсхадулла келешек. Бұл енді біз аны ұлейбіз енді шиғырият қам мұң әдәбі кешесі деп. Әнфисе Зиндоровна, іштелікілі әңгеме үшін бек зұр рахмет сізге. Ішігізде зұрдан зұр ұңғышлар тіліп, біз сіздің білен сабылашабыз. Рахмет. Сабылығыз. Сүйінішілі қабар қызметтәшіміз, яңалықлар тапшыруының қабаршысы, олып барушысы Альбина Вәлиева бірінші тапқыр әне болды. Қыздың ауырлығы 3-те 300, аңа Әмине деп есім берәлер. Бүгін бәқітлі әне білен бәбіні балалар табу үртінан шығардылар. Біз үшшератымызда Ханиповлар ғойләсін әлігі шатлықлы уақиға білен құтлыйбыз. Ғойләлеріне тигізлік һәм сәләмәтлік тілейбіз. Әқазір Татар Дүниесі рубрикасы білен танышыр уақыт жетті. Ол Татарстанда һәм шет елдерде яшәүче милләттәшләребез тормышы турында сөйлей. Молдовияның күн яқ үлішінде орнышқан Гаугазия автоном бірлешмесінде Эмин Тимир Шаймиевқа хайкел қойырға тілейлер. Әлігі яңылықны Гаугазия бошлығы Ирина Влах білдірі. Аның сөзлерінше Татарстанның бірінші президенті Гаугазия білен Татарстан арасында дуслық мүнәсәбәтләре тудыруға көп күш қоя. Ирина Влах бұл фикірні Эмин Тимир Шаймиевнің өзіне де жеткірі. Экс бошлық өз ширатында бұл яңылықның күтілмеген болуын айтты. Есігізге түсірем, Ингушетияның бір урамы Эмин Тимир Шаймиев исемен йөртте. Декабрьнең 10-сыннан 12-сіне қадар Татарстанда бірінші тапқыр Қырым татарларының Қырым деп аталған фольклор ансамбле гастрольләре узашақ. Концертлар 2 шәһәрде. 10 декабрьда Шолыда һәм 12 декабрьда Қазанда озар деп көтеле. Қырым ансамбле 1990 елда Симферопольда ұйыша. Директоры һәм сәнгать жетекшісі Украина Республикасының һәм Татарстан Республикасының атқазанған сәнгать эшлеклесі Сәрвер Какуры. Зей шәһәрендә эшләп килүче хәвәскәр ансамбльләр кичке уен оештыралар. Күркәмешне Умырзая, Ядегәр һәм Нур гармунчылар ансамбльләре уздыра. Коллективлар эшле, бишле, сигезле биюләре оештыралар. Элеккеге җырларны башкаралар. Киләчәктә кичке уеннарны ай саен уздырырга телиләр. Яңалықлар тапшыру шуның белән тәмам. Уңышлы яллар теләп, мин Раушния Сибатова сезнең белән сабулашам. Татарстан синоптиклары фаразлауынча, иртәгә 24 октябрь көне Түбән Камада болытлы булачак, кар һәм яңгыр явуы көтелә. Көндез температура 1 градус җылы булса, төнлә 0 градус булачак. Атмосфера басымы Төркмеш баганасының 754 мм тәшкил итә. Аны чагыштырмач дымлылыгы 76%. Җил көньяктан секундына 5 метрга кадәр.